Мен сияқты кеш бастадым. 15-16 жастарымда бастаған шығармын. 2000 жылғы олимпиада сол кезде Ермхан ағаларымыз, Болат ағаларымыз, марқұм Бекзат ағаларымыз, Мұхтархан ағаларымыз сол кезде үлкен керемет өнер көрсетті. Алған жетістіктерімізден жетпеген жетістіктеріміз көп. Оған енді қазір бапкерлік қызметте жүріп, келесі ұрпақта өзіміз жетпеген биіктерге жеткізсек деп ойлаймын. Біздің ең басты мақсатымыз ол чемпион қылып тәрбиелеу емес, ең бастысы адам қылып тәрбиелеу. Жеңілісінде де мойындай білу, қарсыласыңа құрмет көрсету. Ең бастысы адамгершілік болу керек. Рингте сенің қолыңды көтермеді ма, значит, бір жерде сен сәл пәл қателік жібердің. Бүгін сен бірінші номерлі спортшы болсаң өз облысыңда, ертең сен екінші болып қалуың мүмкін. Армысыздар ардақты ағайын, арнайы эфирінде диалог. Бүгінгі хабарымыздың қонағы солтүстік Қазақстан облыстық олимпиада резервінің мамандандырылған мектеп-интернат колледжінің бокстан жаттықтырушысы Есенгелді Көкбас. Хабарымызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз ба? Әңгімемізді өзіңізден бастасақ, қай жерде дүниеге келдіңіз және Қазақстанға қай уақытта көшіп келдіңіз? Моңғолияда дүниеге келдім. Дүниеге келіп 1992 жылы еліміз тәуелсіздік алған кезде барлық қандастарымыз ата жұртқа қоныс аударған кезде біз де солардың қатарында ата жұртымызға қоныс аудардық Қазақстанға. Ең бірінші Ақтөбеге көшіп келдік, Ақтөбеге. Одан бұрын Көкшетау облысы болды, қазір Тайынша ауданы, қазір Петропавлдың районы ғой. Сонда Кантемір деген ауылға көшіп келдік. Ал боксқа қашан бет бұрдыңыз? Әдетте балалар боксқа ерте келіп жатады. Мен өзім спортқа кеш келіп атой салған тек бір былғары қолғап шеберін біледі екем. Ол әйгілі Бекзат Саттарханов, ол бокс әліппесімен 15-інде танысып, 20 жасында олимпиада чемпионы атанған болатын. Мен сияқты кеш бастадым. 15-16 жастарымда бастаған шығармын. Есімді түспей отыр. Сол 16-15 жасымда бастадым осы Петропавл қаласында. Оған не себеп болды? Неге боксты дәл таңдадыңыз? Неге басқа спорт? Ол кезде 2000 жылғы олимпиада өтті ғой. 2000 жылғы олимпиада сол кезде Ермхан ағаларымыз, Болат ағаларымыз, марқұм Бекзат ағаларымыз, Мұхтархан ағаларымыз сол кезде үлкен керемет өнер көрсетті. Тарихта қалған бір керемет іс болды. Сол қызығушылығымды оятты деп ойлаймын. Осы аралықта спортшы ретінде қандай да бір жетістіктерге жеттіңіз бе? Иә, болды. Аз көпті жеңістер болды. Тәуба шүкір деймін, енді жетпеген жетістіктерімізді көп, алған жетістіктерімізден жетпеген жетістіктеріміз көп. Оған енді қазір бапкерлік қызметте жүріп, келесі ұрпақта өзіміз жетпеген биіктерге жеткізсек деп ойлаймын. Шаршалаңда өзіңіздің оң жан басыңызға келетін айла тәсілдеріңіз бар ма? Мәселен, Сидней олимпиадасының күміс жүлдегері Мұхтархан Ділдәбеков құлаштап ұрғанды жаны сүйетін, ал балқаштық Василий Жиров тура соққылармен талайда есеңгіреткені мәлім. Осы ретте өзіңіздің тактикаңызға тоқталсаңыз. Әртүрлі болды. Кейде солақай спортшы кездеседі, кейде ұзын келеді. Бірақ менің өзіме ұнайтыны тура оң қолдан тура соққы болды. Әркімге әрқалай, біреуге күрделі болады, біреуге сол ыңғайлы болады. Ең бастысы мұнда төбелес емес, ақылмен істеу. Бас жұмыс істету ғой. Енді бапкерлікке ауысатын болсақ, осы жаттықтырушылық қызметке қашан келдіңіз? Шамамен 2009 бекен сол кезде бапкерлік қызметін бастадым. Ең бірінші жинаған оқушыларым 1997 жылғы балалар болды. Жас балалар, сол кезде 5-6 сынып оқитын балалар болды. Сол кезде бапкерлік қызметімді қазіргі Жеңіс спорт мектебі бар ғой, олимпиада даярлау орталығы. Сонда бастадым. Ол кезде әртүрлі жетістіктерге жетті. Ол кезде бапкер болып, оқушылармен бірге өсесің ғой. Жіберген қателіктеріміз болды. Сонымен спорт шеберін үміткер деген атаққа дейін жеткіздік. Енді солардың көбі қазір әр салада қызмет атқарып жүр. Біздің ең басты мақсатымыз ол чемпион қылып тәрбиелеу емес, ең бастысы адам қылып тәрбиелеу. Сондықтан сол балаларды әр салада өздері таңдауы болды. Біреуі Краснодарда ұшқыштар мектебін оқып жатыр, біреуі Санкт-Петербургта әскери жағынан оқып жатыр. Сондықтан әртүрлі әр саланы таңдап кетті ол балалар. Толағай табысқа жеткен шәкірттеріңізге тоқталып өтсеңіз. Толағай жетістікке жеткен шәкірттер
Азынаулақ неке кешегі кәсіпқой боксқа шығып жүрген Мұрат Тұрманбетіп тайтайық. Оның алдында Тайыр Жанов, Дилшатбек бар. Қазақстан Республикасының спорт шебері. Саттыбеков әділ. Неке Ака Радиос деген біздің оқушыларымыз бар. Интернаттың тәрбиеленушілері. Онда мен ғана бапкер емеспін. Менің де басқа бапкерлер бар. Мақсат, Шайбек деген ағыларымыз. Осы кісілердің еңбегі өте зор. Джозеф Окара есімді былғары қолғап шебері өзіңіздің қол астында жаттықты. Осы спортшыға тоқталып өтсеңіз. Бір кездері ұлттық құраманың бұрынғы бас бапкері Мырзағали Айтжанов өзінің жоғары бағасын берген болатын. Бұл бала талантты бала. Талантты бала, еңбекқор бала. Қазір бар ол бала жаттығуын жасап жүр. Ересектер арасында Алла қаласа өнер көрсетеміз. 81 келі салмақта. Ол 8 жасындан боксқа келді ғой, кішкентай кезден бастап боксқа келді. Соны енді шаршатып алмайық деген ой ғой, ерте келіп, ерте кетіп қалмасын деп. Қазір сәл үзіліс беріп жатырмыз, мынау әлемде болып жатқан пандемияға байланысты, ол да бір жағынан жозу үшін жақсы болып жатыр деп ойлаймын. Сәл үзіліс алып өзіне ересектерге қараған ересектердің ішінде бокстасуға кішкене ет жинайды, сүйегі қатады сол кезде. Қазір енді жастардан ересекті алысу үлкен айырмашылық өте үлкен. Сондықтан кішкене ет жинау керек, сүйегі қату керек ол баланың. Сондықтан сәл үзілісті ол бала. Бүгінге дейін қандай жетістіктерге жетті? Қазақстан Республикасының спорт шебері. Қазақстан Республикасының чемпионы болды. Әртүрлі халықаралық жарыстардың жеңімпазы және жүлдегерлері болып жүрді, республикалық турнирлердің жүлдегерлері болып жүрді. Әлі алғаннан алатынын көп деп ойлаймыз, ол баланың болашағынан үлкен үміт күтеміз. Сіздің шәкіртіңіз Мұрат Тұрманбетов биыл кәсіпқой боксқа ауысты, екі бірдей қарсыласында тізе бүктіріп үлгерді, осы балаға тоқталсаңыз. Мұрат өте еңбекқор бала. Және ол өзінің айтқанын, өзінің қойған мақсатына жетуге тырысатын бала. Өте еңбекқор. Сондықтан оның таңдауы кішкентай кезінен арманы болды, кәсіпқой бокста бокстасу. Сондықтан оның бала арманын жүзеге асыру бапкерлік мақсатымыз болды. Сондықтан кәсіпқой боксқа ауысқан себебі сол болды. Енді әлі не, ол әуесқой бокста да бокстасады. Сол кәсіпқой бокс баланың арманы. Енді ол бала әуесқой бокста жүрсе де, кәсіпқой бокста жүрсе де, бәрібір еліміздің туын көтереді. Ел намысын қорғайды, өңіріміздің намысын, ел намысын қорғайды. Сол себепті қолдау көрсетеміз оған. 7-ші сыныпта интернатқа келді біздің қол астымызға. 7-ші сыныпта бір 12-13 жасындағы. Сол кезде бокс мектебін бірінші болып бастады. Енді Аллаға шүкір деп айтамыз, міне одан бері бір 7-8 жылдың уақыт өтіпті. Жеткен жетістіктер әлі бар, әлі де шығады. Әуесқой бокста жетпеген жетістіктеріне кәсіпқой бокста жетеді. Жанат ағамыз жолын қуып әлем чемпионы болсам деген арманы бар. Иншалла оған да жетеміз әлі. Негізі жарыстарға дайындық қалай жүргізіледі? Жарысқа дайындық кезінде режимсіз болмайды. Ең басты үлкен спортта қатаң режим болу керек. Және дұрыс тамақтану керек. Қазір енді пандемияға қарсы интернатта тұрмай жүр ғой. Интернатқа тұрмай. Сондықтан мына жерде үйден тамақтануға тура келіп жүр, үйінде тұрып үйден тамақтануға. Айтамыз осыны тамақ жеп салмақ қуат. Енді біраз салмақ қуғандықтан дұрыс тамақтану керек. Дұрыс демалу керек. Жарыстың бір екі ай қалған кезде күш қуат жинаймыз. Общий физический подготовка дейміз ғой. Күш қуат жинаймыз, одан кейін дайындықтар басталады. Екі апта қалған кезде. Спортта жай ғана жаттықтырушы емес, психолог та бола білу керек. Осы ретте мысалы сіздің шәкірттеріңіз шаршалаңға шыққанда немесе жұдырықтасу барысында қандай ақыл кеңес бересіз? Және егер де жеңіліп қалса, қандай жұбату айтасыз, қандай қолдау білдіресіз? Иә, ол енді әр бапкердің басынан өткен іс қой, өтетін іс.
Отқан сәттері де, ұтылған сәттері де оны бапкер ғана көреді. Ең ауыр сәтінде, қиын сәтінде бірге болатын осы бапкер, сондықтан оның ұтқан кездерінде де қуанышын бірге бөлісеміз, ұтылған кезде де бірге мойындаймыз, мұңаямыз. Сондықтан балаға әртүрлі, әр жерде әртүрлі. Мысалы, кім қалай ұтты, кей кезде ұтқан бойын бермей қалуы мүмкін. Ол кезде тағы да басқаша сол моментке байланысты айтасың ғой. Ал кей кезде өзі ұтылып жатады. Бірақ ұтылғанды жер көтереді дейді ғой қазақ. Одан да қатты шыңдануы керек. Рингте сенің қолыңды көтермеді ма? Значит, бір жерде сен сәл пәл қателік жібердің. Үйге келіп, тағы да дайындалу керек деген намысын жігерлендіретін жақсы сөздер айтып, баланы жігерлендіріп қоямыз. Ал жұдырықтасу барысында? Жұдырықтасу барысында ол әртүрлі. Мысалы, раундтың арасында әртүрлі қателіктер жіберіп отырады. Өзінен қарағанда сырт көз тез жақсы көрінеді. Бұрышта отырып айтқан кезде ол тез жақсы көрінеді, анық көрінеді. Сондықтан қалай бокстасып жатыр, ұзын баламен болса, жақынырақ бокстас деген сияқты, солай қай баламен болса, оң жағына қарай шық деген сияқты, әртүрлі ақыл кеңес береміз. Осы жарыстардың алдында сіздер қарсыластардың кім болатынын білесіздер ме? Әлде ол сол уақытта? Кәсіпқой бокстан ма или әуесқой бокстан? Әуесқой. Әуесқой бокста білмейміз ол кім болатынын. Онда жеребе таңдайды. Енді шамамен білесің сол 69 келі салмақта кімдері бар екен. Бірақ нақты кім екенін білмейміз ғой. Барлығын зерттейсіздер ме содан кейін отырып мысалы тактикасын? Әрине барлығы. Әр облыста өзінің мықтылары келеді ғой. Сондықтан зерттейсің, қарайсың, ана облыста осындай бала бар, мына облыста мынандай бала бар деген сияқты. Бірақ жастар өсіп келе жатыр, күнде ауысады. Өйткені бізде Қазақстанда бокс нөмірі бірінші спорттың түрі ғой. Сондықтан мына жерде облыстың өзінде қатты дамып кетті. Әр облыста бокс деген қатты дамып келе жатыр. Бүгін сен бірінші номерлі спортшы болсаң өз облысыңда, ертең сен екінші болып қалуың мүмкін. Сондықтан мұнда нақты біле алмайсың кім екенін әуесқой бокста. Енді мынадай сұрақ. Солтүстік Қазақстан облысы жуан жұдырықты жігіттерден кенде емес. Мәселен, Кәміл Сафин, Жанат Жақиянов сияқты спортшыларымыз бар. Енді олардың ізін Мұрат Тұрманбетов, Джозеф Окаралар басып келе жатыр. Осы ретте неге барлығы кәсіпқой боксқа кетеді? Неге әуесқой бокстың дәрежесі осы өлкемізде төмендеп барады? Өлкемізде төмендеп бара жатыр деп мен айта алмаймын. Әуесқой бокстың дамып келе жатыр. Керісінше дамып келе жатыр. Жас талантты балалар өте көп. Біздің өзі солтүстік өңірі таланттарға бай өлкө ғой. Қай саланы алсаң да таланттарға өте бай өлкө. Сондықтан әр спорт мектебінде мықты дамып келе жатыр. Жақсы жаттықтырушылар жұмыс істеп жатыр әр мектептерде. Сондықтан мына жерде мен өте әлсіз деп айта алмаймын. Бар, алла қаласа болашақ жеңімпаздарды әлі көретін боласыздар иншалла. Бүгінде жалпы сіздің қол астыңызда қанша бала жаттығып жатыр? Интернатта 30-дан астам бала жаттығады. 30-дан астам. Онда ауылдан келген балалар көбінде, бізде облыстық болғаннан кейін көбінде ауылдың балаларын таңдаймыз. Ауылдан келген әр өңіріміздің әр жерінен келген әртүрлі балалар бар. Бокс жалпы адамға не береді? Бокс адамға не береді? Ол ең бірінші адамгершілікке, кішіпейілділікке, ең басы ойлау қабілетіңді тез жетілдіреді деп ойлаймын. Тез есейтеді баланы. Осы сізге мысалы боксқа келетін кішкентай балаларды алайық, мысалы 5-6 сынып, ең басты қандай кеңес берерсіз? Мысалы ең бірінші сабақта оларға не айтасыз? Оларға не айтсам? Олар келеді, тренировкасын жасасын, ең бастысы еңбек, талант бірақ пайыз болуы мүмкін. Басқа 99 пайызы тек еңбекпен келеді. Болашақ жеңімпаз боламын, болашақ үлкен аренада ел намысын қорғаймын десе, тек еңбек еттіредім. Еңбек етсең ерінбей, тояда қарын тіленбей деп қазақ атамыз айтқан, сондықтан еңбек. Еңбек ету керек, талма еңбектену керек, жеңіспен жеңіліс бірге жүргендіктен ешқашан сынбау керек одан. Боксшының бойында қандай қасиеттер болуы қажет?
ең бастысы кішіпейілдік болу керек деп ойлаймын. Адамгершілік, қарсыласын құрметтей білу. Сен қандай жағдайда болса да, сен жеңілсең де, жеңсең де қарсы тұрып қабылдай білу, соны жеңілісінде де мойындай білу, қарсыласыңа құрмет көрсету. Ең бастысы адамгершілік болу керек. Қазіргі таңда қандай да бір жарыстарға дайындық жүріп жатыр ма? Егер пандемиядан кейін болуы мүмкін жарыстар. Иә, енді қазір осы қараша айының аяғында Шымкент қаласында ересектер арасында ел чемпионаты өтеді. Соған дайындық үстінде барлық еліміз Алла қаласа соған дайындалып жатырмыз. Біздің өлкеміздің өңір намысын кім қорғайды? Барлық осындағы ересек боксшылардың бәрі қорғайды. Оның бәрін атамай ақ қояйын. Сондықтан ересек балалардың бәрі ел намысы. Ал сіздің қоластыңыздан? Сол Мұрат та қатысуы мүмкін, Джозеф та қатысады, және Әділ де қатысады 75 келіде. Дайындық қалай жүріп жатыр оған? Дайындық әр қайсысы өз мектебінде, кезде бірге оқу жаттығу жиын жүргіземіз, жақындаған кезде. Сондықтан дайындық өте қарқынды жүріп жатыр. Дәл бокс дәл сізге не берді? Маған көп нәрсе берді. Маған өмірде жеңілмеуді үйретті. Ең бастысы жеңілмеуді. Кішіпейілдікті үйретті, адамгершілікті үйретті. Тек жақсылыққа ғана жағын үйретті деп ойлаймын. Болашақта өзіңіздің ұлдарыңызды боксқа берер ме едіңіз? Ол баланың таңдауы. Егер болам дейтін болса, қарсы емеспін. Егер болмаймын дейтін болса, онда оған да қарсы емеспін. Ол баланың өз таңдауы. Осымен бізге берілген уақыт тәмам. Хабарымызға келіп, осындай әңгімеңізге, сұхбатыңызға көп рахмет. Алдағы уақытта сізге және сіздің шәкірттеріңізге тек қана жетістіктер, толағай жетістіктер мен табыс тілейміз. Әлі талай шыңды бағындырып сіздерді, біздерді қуанта берсін. Әмин, рахмет.